Инстаграм желісіндегі қазақстандық ең танымал паблик «Картоп ТВ» осы уақыт аралығында өзекті әрі күлкілі әзілдермен халық жүрегін жаула білгерген. Әзілқой жігіттер енді продюсерлікпен айналысып жаңа бейнебаян таспалапты. Толығырақ әріптесімнің бейне материалында. «Картоп ТВ» парақшасына жазылушылардың саны бүгінде 874 мыңнан асады. Бұл жобаның танымал вайнерлері Шәкәрім Абдуллаев, Дәурен Орынбасар және Әділет Махамбетжанов есімді өнерпаздар қазіргі таңда мағыналы вайн роликтер түсіріп қана қоймай продюсерлікпен айналысуда. Арнамызға сұхбат берген жігіттер алдағы жоспарларымен бөлісті. Бізде алдағы жобада міне қанат досандай өзіміздің керемет жігіт, жас әнші, Алла қаласа, Құдай қаласа бір эстраданың бір ойып тұрып орын алатын азаматтардың бірі деген ойдамыз. Құдай қаласа бір керемет жұмыс бастап жатқан жайымыз бар. Өткен жолы Хит ТВ арнасынан бір сұхбат алған кезде біз уәде берген болатынбыз. «Картоп ТВ» жобасының авторлары уәдесінде тұрды. Жас әрі дарынды әнші Қанат Досанның бейнебаяны таспаланып көрерменге ұсынылды. Бұл жаңа бейнебаянды да әнді де тыңдарман жылы қабылдаған. Сұхбат барысында жігіттер гастрольдік сапармен еліміздің түкпір-түкпірін аралап шығармашылық кеш өткіземіз деп айтып қалды. Ақтау қаласынан тағы да бейнебаяндар түсіріп келдік. Алматыда бейнебаяндар түсіріп жатырмыз. Жалпы жұмыс белсенді атқарылуда. Алла қаласа бір Қазақстанның ауыл аймақтарынан бір кішігірім ауыл аймақтарынан концерт бастасақ па деген ойымыз бар, жайымыз бар. Әрине оны жүргізушісі Дәурен екеміз боламыз, Әділет деген досымыз, Қанат өзіміздің командамыз ғой жалпы. Осы жақында ғана тағы да бір бейне клипті аяқтадық Ақтау қаласында. Құдай қаласа, оны да сіздермен бөлісетін боламыз. Өзінше дейтін керемет әнге. Сондықтан да күтіңіздер. Барлықтарыңызға осы бір керемет жаңалықпен бөлісуге біз асыға күтудеміз оны да. Лаулайсың, лаулайсың, жүрек жаулайсың, жалыныңа күйіп қалдым. Баурайсың, баурайсың, анамнан аумайсың, әкем ұқсап сүйіп қалдым. Түрден сол аттанге түсірілген бейнебаянның сюжеттік желісін «Картоп ТВ» жобасының авторлары ойластырыпты. Ал жаңа туындыға түсетін басты кейіпкерлерді жігіттер ақылдаса отырып таңдаған екен. Бейнебаянда Ару Мамырова басты рөлді сомдаған. Түрден сол бейнебаян түсірер алдында біздің өзіміздің «Картоп ТВ» ұжымымен біз ақылдасамыз. Әр кезде бізде ешқандай сценарист те, бізде ешқандай продюсер де жоқ. Сондықтан да өзіміздің еңбегімізбен, өзіміздің ойымызбен сценаристпіз. Сондықтан да осындай бір ойға тұжырымдалып бәріміз ақылдаса отырып, енді әркімнің ойы әртүрлі ғой. Сондықтан да бір шешімге келеміз. Әрқашанда біреуіміздің ойымыздан шыққан нәрседен қолдап келесіміз оны ары қарай жандыра түсеміз. Еңбекқор жастар әзілдердің сценарийін өздері жазады. Төкен мен Алуа сияқты кейіпкерлерді сомдап мағыналы туындылар түсіреді. Олардың вайн роликтері отбасылық құндылықтарды насихаттайды десек артық болмас. Роликтеріміздің көбісі әзілдері мәні бар, сапасы бар, ата-анаға деген құрмет, отбасыға деген құрмет, әкеге, анаға деген достыққа деген махаббатқа деген адалдылық барлығы біздің өмірден алынатын шынайы түрде. Қарапайымдылықты бірінші орынға қоямыз деген өнерпаздардың жүректерін жаулаған ару әлі кездеспепті. Қанат Досанның өнері, орындаған әндері халықтың ықыласына, қошеметіне бөленіп, көңілдерінен шықса еңбегіміздің жанғаны дейді жігіттер. Ортадан бір тұлпар озып шықса ол да бір керемет қой. Сондықтан да біз Қанат үшін әрқашанда еңбек етеміз, Қанатты қолдаймыз. Құдай қаласа, Алла жазса бір топты жарып, бір Қазақстан Республика сарайында концерт беріп жатсақ міндетті түрде Хит ТВ-де сіздерді шақыратын боламыз. Ендеше «Картоп ТВ» ұжымына шығармашылық табыстар тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Темірбек Нұғманов, Хедлайнер.